Шығыс Қазақстан облысында көмір дұрыс жеткізілмей жатыр. Көмір үшін ұзын сонар кезекте тұрғандар бірнеше күн түнеп қара алтынды ала алмауда. Облыс орталығынан алыста орналасқан ауылдарды айтпағанның өзінде Өскеменге жақын елді мекендердегі жұрт көмір іздеп таппай жүр. Бүгін выходной міне, келдім тәгердім саға жетті, міне әлі жүрмін. Жай жүрген жоқ бұл жігіт. Қыстың қамын ойлап жүр, бірақ амалы да жоқ. Алайын десе көмір де жоқ. Тек қатты отын жеткізетін жердегі есіктің алдын торуылдап, қара алтынды асыға күтумен күн өткізуде. Мұндағы жүргізушілердің де жайы осы. Бірнеше жүздеген метрге дейін созылған кезектегі көліктері алға жылжымағанына бірнеше күн болғандары да бар. Екінші күн тұрмын көмірді алмай. Маңайдағы кісілер үшін жүр. Ал қалымына ауылдың кісілерінің жартысынан көбі көмір алған жоқ. Каждыйымызда 10-15-20 кісіден очередьте тұр кісілер. Кезекке тұрады, келеді осы араға кеп сұрайды бізден көмір әкеп беріңдерші деп. Бұл облыс орталығы Өскеменнің іргесіндегі Глубокое ауданындағы жағдай. Мұндағы зейнеткерлер де көмірсіз отырмыз дейді. Өзге өңірлердегі қарттардың бәріне бірдей жасалған жеңілдік бұл жерде байқалмайды. Әй, әкелмәтін ондай білмеймін, ондай үйтіп түсіріп жатыр, үйтіп халыққа беріп жатыр деп естігем жоқ. Ал әкімшіліктегілер барлығы бақылауымызда деп отыр. Айтуларынша тек өткен тамыз айының соңында көмір тасымалдаушы компания өкілдері ауысып, уақытша қиындық туындаған. Бывает, иногда возникает перебой. Көмір әкелушілердің берген мәліметінше кейде уақытылы жетпей жатады, бірақ біз қадағалап отырмыз. Міне, 5 вагон көмір жолда келе жатыр. Бүгін кешке халыққа таратамыз. Жалпы аудан халқына 53 мың тонна көмір қажет екен. Оның 38 мың тоннасын жеткізіп беріп қойдық дейді. Яғни енді 15 мың тонна ғана керек. Бірақ көмірге қол жетпеген жергілікті жердегі жұрт әлде қайда көп дейді халық. Жан Болат, Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.